Ауыл шаруашылығы саласында субсидия беру, жеке тұрғын үй үшін заңсыз жер телімдерін бөлу және жол құрылысы мен инфрақұрылым жүргізу. Бұл сыбайлас жемқорлық тәуекелдері жоғары салалар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі облыстық комиссияның отырысына қатысқан Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі превенциясының қызметінің басшысы Саян Ахметжанов өзекті мәселелерді саралап, тұжырымдаманы іске асыру барысын баяндады. Бұл жерде жолдар мен инженерлік құрылыстардың сапасы, ауыз су мен және суаратын су мен қамтамасыз ету, сондай-ақ коммуналдық инфрақұрылым объектілерін салу үшін қаражат жұмсау мәселелерін ерекше назарды талап етеді. Азаматтарды ірі өнеркәсіптік кәсіп орындардың айналасындағы қылмыстық схемаларды мадалайды. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу күн тәртібінен түспейтін негізгі мәселе. Оның ең тиімді әдісі көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді электрондық форматқа көшіру. Бүгінде өңірде жергілікті атқарушы органдар тарапынан 296 мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Оның 142-сі электронды форматқа көшкен. Қабылданған шаралардың нәтижесінде аймақта өткен жылдың 9 айымен салыстырғанда сыбайлас жемқорлық сипатындағы құқық бұзушылықтар деңгейі 8.2%-ға азайған. Жиын соңында аймақ басшысы барлық әкімдер мен басқарма басшыларына жүйелі түрде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл шараларын күшейтуді тапсырды. Әрбір қызметкердің тәртібі мен жауапкершілігі басшыға тікелей байланысты. Сіздер мемлекеттік қызметте жеке бас құндылығы ретінде қарайтын тұлғалардың қызметке келуіне қатаң тосқауыл қоюларыңыз қажет. Осы ретте барлық деңгейдегі әкімдер мен облыстық басқарма басшыларына келесі шараларды атқаруды тапсырамын. Бірінші, сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жүргізудің сапасын арттырып, осал тұстарды анықтау бойынша шаралар қабылдаңыздар. Екінші, бағынысты қызметкерлер қолданыстағы заңнамаларда көзделген шектеулердің қатаң сақталуын қамтамасыз етсін. Олардың жұмыстарына, орындаушылық тәртібіне, жүріс-тұрысына бақылау шаралары күшейтіліп, қызметкерлермен персоналды түрде профилактикалық әңгімелесу жұмыстарды тұрақты түрде жүргізіңіздер. Үшінші, квазимемлекеттік сектор субъектілерінде комплаенс қызметін арттырып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы стандарттар жүйесін енгізіңіздер.